Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Алмас X. Бүгінгі видеода енді мықты видео шығайын деп тұр. Бұл енді открытие сундуков болатын болады. Енді сол открытие сундуковтың ішіндегі ең мықтысы осы. Өйткені мен ең көп сундук жинағаным енді осы. Енді менде енді 40 маленький сундук бар, 2 большой. Не үшін 2 большой деп ойласаңыздар, өйткені мен қолым тиіп кете берді байқаусызда, содан ашылып кетті талайы. Енді где-то менде қазір 5 болатын еді, бірақ бәрі 2, бірақ енді көңілімізді түсірмей қояйық, әлі көптен емес сундуктар тұр. Сосын енді ол жақта ең мықты болып тұрған ол мега ящик. Бұл жақтан енді шанс, любой бөлігіге түсу шансы өте көп. Енді осы 7000 кубок апат етті, бір енді кішкене ұзақтау болды. Ал енді маған қандай бравлер жетіспейді екенін көрейік. Менде өзімде 19 бравлер бар екен. Енді маған 3 эпический, 2 мифический, 3 легендарный жетпейді екен. Енді бір хотя осы ішіндегі любой бравлерді түсіріп алсақ болды. Соның өзіне қатты қуанатын едім. Енді осы открытие сундуков бастамас бұрын видеоға лайк басып кетейік. Ал енді сразу маленькийдан бастайық. Кеттік. Бұдан енді маленькийдан түсу енді шансы өте аз. Міне енді түсіп жатыр, міне түсіп жатыр деппін ғой. Солай енді баяғыдай аз-аздан. Енді осы 40 маленький ящиктер жинау енді кішкене қиындау болды. Білмеймін, кейбіреулер үшін бұл 40 ящик аз-ақ болуы да мүмкін, бірақ мен үшін бұл өте көп. Өйткені оны жинау шынымен ұзақ екен. Енді 2 аптадай жинадым. Енді осыны енді ашып жатырмын. Хотя енді бір любой бір бравлер түссе болды. Соның өзіне қатты қуанатын едім. Міне 27 қалды. Міне бірдеңе түсті екен. Хотя бы көп кристалл түссе екен. Ал енді көрейік. Опа, 5 кристалл. Жоқ, 44 кристалл болып кетті. О, нормально. Бравлер түссе екен. Что-то ештеңе түспей жатыр. Вообще ештеңе түспей қалмаса болды. Нормально, нормально, давай. Жаңа бравлер. Осы видеода жаңа бравлер түссе, көбісі енді былай енді өзім обзор қылып түсіре салдым. Енді осы видеода түссе вообще күшті болатын еді. Что-то вообще ештеңе түспей жатыр. Что-то түспейтін сияқты. Нормально, нормально. Үшін түспей жатыр. Әдейі осы мифический бравлер жиын қылып қоймады ма? Хотя мифический түссін деп. Что-то достар түспей кетті. Төртеу ақ, ойбай, не бастап, ой. Түсінбей алдым өзімде, не басып кеткенімді. Үшеу ақ қалып, что-то вообще түспейтін сияқты. Мына не босқа жинағаным болды ма? Мә, саған не түсті? Тым түскен жоқ. Енді большой екеу ақ енді кішкене күтейін осылап. Сөз шықсын ба? Магический сөз шықсын. Міне шықты. Енді басайық. Ей, түспейсің бе? Кетей, Лего деген кім? Мам, аты Лего екен, маған Лего түскісі. Это Лего, Лего. Ой. Енді ең соңғы мега ящик қалды. Енді достар, сіздер лайктарыңызды баса кетіңіздер. Енді осының ішінен бір нәрсе түссе, вообще күшті болатын еді. Сіздер де лайк басыңыздар, сол кезде сіздерге де, короче, шанс, лиганы түсіріп алуға шанс көбейеді. Комментарий жазсаңыздар, вообще миллион есе көбейеді сөйтіп. Лайк пен комментарий не істей берсеңіздер, әр видеома, сол кезде сіздерге міндетті түрде легендарный бравлер түседі. Сіз қалаған бравлер, мысалы Леон алса, Леон түседі дегендей. Ал енді мынаны мега ящик. Енді түспей қалса, бітті ғой. Мақұл, енді басайық. Енді сразу оң қолыммен ашайын. Міне бастым. Қазір енді күтейік. Күтейік, қатты Қорқып тұрмын. Түспей қалса. Міне. Енді қазір басайық. Өбей. Өшіп қалды. Басайық. Міне. Ішінен. Ай, 5-ақ зат. Ай, не болды мен? Бостан босқа жинадым ба сонда осының бәрін? Не болды мынау сонда? Дым болған жоқ па? Еш нәрсе түскен жоқ. Ал енді қатты мен түспей қалғанына енді видеоны осы көп жинап едім, кішкене көп уақыттай. Енді мен магазиннен не істей салайын? 50 кристалл жиналыпты. Негізі неге ешкімге 60-қа жеткенде сатып алайын деп жатқанмын негізі. Бірақ енді жетпеді. Донат етейін десем ақшам да жоқ оған. Ал енді мен сразу очки сатып алатын боламын. 220 очки сыйлы. Енді қайсына беретін жоқ вообще білмей тұрмын. Пэмға немесе Джинға. Қайсына берсем болады? Мақұл, Пэмға берейікші. Пэм қанша? 220 алыпты. Ну, нормально. Хотя видеоны қызықтыратын. Енді басқа ештеңе жоқ. Опа, 1576 теңге жиналып кетіпті. Өте күшті сөйтіп 16 билет, нормально. Ал енді біз Пэм деген персонажымызды көбейтіп тастайық. Көбейтіп, үлкейтіп тастайық. Нормально. Нормально. Уже 6-шы сыйлаған. Сосын жақта Джиннен бір рет алып кететін боламыз. Нормально, 4 жезінға да жетті. Менде қанша не екен? Удвоитель. Ол да енді түскен, 400 нормально. Ал енді достар, видеом осы болады. Енді өкінішке қарай ештеңе түскен жоқ. Енді сіздер де көңілдеріңіз түсірмеңіздер. Енді осы видеоға лайк басып кетіңіздер. Сол кезде сіздерге де осындай түсіп кетуі мүмкін, бірақ маған түспесе де сіздерге түсуі мүмкін. Енді әркімге әртүрлі. Сосын любой комментарий жазып кетсеңіздер, мен любойына да лайк басатын боламын. Сөйтіп өздеріңізге ұнайтын легендарный бравлерді жазып кетіңіздер комментарийға. Обязательно жазып кетіңіздер. Сосын сіздер жаңа көрермен болсаңыздар, немесе менің видеомды енді көріп отырсаңыздар, бірақ каналға тіркелмеген болсаңыздар, бір қызыл жазылу тұрады, подписаться деген, соны короче басасыздар, сол кезде каналыма тіркелетін боласыздар. Ал сосын оның қасында колокольчик тұрады, соның суреті тұрады, соны бассаңыздар менің видеомды ешқашан өткізе алмайтын боласыздар, сөйтіп ең бірінші болып көретін боласыздар. Ал енді достар, сіздермен бірге болған мен, Алмас X, сау болыңыздар.